Соңғы ақпарат бүгін Қожақ медиа сауятындағы Халықаралық қазақ түрік университеті мен түркі тілдес елдердің арасында меморандумға қол қойылды. Толығырақ бейнесікке ұсынамыз. Халықаралық қазақ түрік университеті мен Түркия арасындағы меморандумға қол қойылды. Ал бұның басты себебі қазақ түрік университеті Түркия әлеміндегі киелі ірі білім ордаларының бірі. Және де мәдени-гуманитарлық баспасөз арасындағы елдер аралық қарым-қатынастарды дамыту жөніндегі қабысып мақсат мүдделері бір жүйеге тоқталып отыр. Жалпы жоспарлар ол белгілі. Мысалы үшін қазір біраз неттік бізге кішкене она кәсіби аудармашылар жетпейді екен, қазақшадан түркшеге, түркшеден қазақшаға осы салада жұмыс жасасақ деген сияқты. Өйткені бізде аудармашылар болса, біз Түркиядан басқа жаңа түрік тілдес мемлекеттерден тікелей ақпарат ала аламыз. Ол біздің информациялық тәуелсіздігімізді нығайтады деген сияқты. Сыртқы информациялық көздерді түрлендіреді. Сондықтан атқаратын жұмыстар көп. Біз соған бірінші кірісіп отырмыз. Жандос Асанов түрік тілдес елдер ассамблеясының бас хатшысы. Оның тілге жақындығын әрі жанашырлығын жанарынан көрсеңіз болады. Жандос Асанов жұбайымен бірге 16 жыл уақытын осы аудармаға арнаған. Мысалы, бұл қазақша ағылшынша сөздік кітабы қарапайым тілде емес, көркем әдебиетке беттелген. Ал оның өзі ағылшын тілінің 5-тен 1 бөлігі екендігін айтады. Бұл университет пен түркі тілдес елдер аралығындағы меморандум енді баршаға өз септігін тигізгелі отыр. Әсіресе гуманитарлық бағыттағы білім алушы студенттерге тигізер септігі молынан десек болады. Жазира Абдықасымқызы, Гүлнар Маманова, Ақбота Қажымхан, Радим Искаков, Халықаралық қазақ түрік университетінен.